Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, өздеріңізбен бірге сұхбат бағдарламасы. Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің Алматы қаласындағы филиалы Еуразия ғылыми зерттеу институты базасы аясында құрылған Ерей ТВ интернет арнасы. Бүгінгі біздің бағдарламаның қонағы бір ғасырлық тарихы бар Қазақ радиосының Түркі әлемі бағдарламасының редакторы әрі жүргізушісі Толқын Сұлтан ханым. Құрметті Толқын ханым, біздің сұхбат бағдарламасына қош келдіңіз. Ең алдымен өзіңізді біздің құрметті оқырмандарымызға, көрермендерімізге жақыннан таныстыру үшін өзіңізбен танысып алсақ деген ойымыз бар. Рахмет, армысыздар, қымбатты көрермендер. Осы тамаша хабардың сүйікті тыңдармандары. Өздеріңізбен бүгін жүздесіп отырғаныма қуаныштымын. Және бұл сіздердің сұхбатты ұйымдастырғандағы мақсаттарымызды, Қазақ радиосының бір ғасырлық тарихы бар деп өзіңіз айтып жатырсыз ғой. Бір ғасырлық тарихы бар Қазақ радиосының деген үлкен құрмет деп білеміз. Рахмет, өзіңізбен бұл Қазақ радиосына дейін және де қазіргі Қазақ радиосындағы өмірбаяныңызбен таныссақ, бұған дейін қайда істедіңіз? Қазір қандай радиода қандай қызметтер атқарып жатырсыз? Жақсы, қысқаша айтып өтейін, мен өзім жалпы Қостанай өңірі бұрынғы Торғай облысының тумасымын. Біздің жалпы кез келген азаматтың өз туған жерінің бір қасиеті дарит деген тамаша бір сөздер бар ғой. Ұлт ұстазы Ақаң Жақаңның, Ахмет пен Міржақыптың, Абырай Алтынсариннің керемет ақын жазушыларымыз туған қасиетті өңірде туып өстім. Сондықтан сөз қадірін мынау қазағымыздың тарихын, әдебиетін ойымызға жастайымыздан сіңіріп өстік. Жалпы ең бірінші журналистикаға барғым келді, бірақ кенеттен ойым енді балалық шақ кезде өзгеріп кетеді ғой, бірден театрға барғым келіп кетті, театр саласына. Содан 1996 жылы Алматыдағы Темірбек Жүргенов атындағы, ол кезде театр және кино институты болатын, қазір өнер академиясы, сол өнер академиясына түстік. Қазақстанның халық артисі, режиссер Есімхан Обаевтың және Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Наурызбаева Татьяна Қасымқызының шеберханасына түсіп, театр және кино актер деген мамандықты алып шықтым. Одан кейін институт қабырғасында оқып жүргенде еңбекке бірден араласып кеттім. Өздеріңізге танымал, әсіресе Қазақстанға танымал ең алғашқы теле бағдарлама деп ойлап, теле жоба, тамаша ойын сауық отауы деген ел жұрттың бәрі біледі. Режиссері марқұм Ұлықпан Есен деген кісі. Сол тамаша ойын сауық отауында біраз жыл қызмет еттім. Одан кейін арасында теле арнада жұмыс істедім. Одан кейін «Мафия мен тақия» деген бір жеке театр құрып, онымен де біраз осы актерлық шеберлігімізді және мына жазуға байланысты, енді ол жерде тек актер емес, сценарист ретінде де өзімді таныттым деп ойлаймын. Одан кейін елордасына осы Қазақ радиосы көшкен кезде 2012 жылы көшті ғой, енді жалпы қазмедиа орталығы салынып Нұр Сұлтан қаласына, сол 2013 жылдың аяғында Қазақ радиосына осы қадам басып, үлкен ұлылар істеген, үлкен зиялы қауым өкілдері істеген шынымен де киелі шаңырақ имене басып осы жерге келіп осы күнге шейін қызмет жасап жатырмыз. Жақсы. Жалпы мамандығыңыз, кәсібіңіз бойынша басқа адамдардан сұхбат аласыз, ал сұхбат берген қалай екен? Өте қиын. Өте қиын. Шынымен қазір ақпараттың көп заманында ойыңды жеткізіп айту қиын, бәрінде атап өткім келеді, бірақ ойыншылардан құбылады екен, қиын. Иә. Yeah. Сіз маған соны сездіріп жатырсыз сол сұхбат барысында. Байқалып тұр. Иә. Мынау жаңада сөз басында да айтып өттік, бір ғасырлық тарихы бар қара шаңырақ Қазақ радиосы. Осы Қазақ радиосының бір ғасырлық тарихын таразылау
ауқымы қалай жүріп жатыр, қандай іс-шаралар бар, қандай өткенді қалай сабақтау дегенде дүниелерді қалай ой елегінен өткізіп, қандай жоспарлар құрып жатыр, сонымен де бөлісіп өтсеңіз. Жақсы, алдымен тыңдармандарды мынау Қазақ радиосының қысқаша енді 100 жылдықты қазір бір хабарға сыйғыза алмаймыз ғой, қысқаша мәлімет беріп өтейін. Жалпы 1921 жылы 1 қазанда сол кездегі Қазақтың астанасы Орынбор қаласында алғаш рет 1 қазан күні жаңа айтып өттім 1921 жылы хабар таратты. Бұл үлкен істің басында алаш ардақтысы ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынов тұрды және сол кісінің бастамасымен алғаш рет қазақ тілінде осы Қазақ радиосы әуе толқынына шықты. Одан кейін ел астанасы Қызылордаға көшті, тарихтан білесіздер. Одан кейін Алматыда сан жылдар енді Алматымыз, әсем Алматымыз Алатаудың баурайында осы Қазақ радиосы осы қазақ халқымен бірге жасасып келе жатыр. Жоғарыда айтып өткенімдей 2012 жылы Қазмедиа орталығы Нұрсұлтан қаласына көшкен кезде Қазақ радиосы барлық шығармашылық ұжымымен көшіп келді. Содан бері мен Нұрсұлтан қаласында жұмыс жасап жатыр. Сонымен қатар енді Алматыдан түбегейлі көшіп кеткен жоқ, ол жақта да осы Шалқар радиосының Қазақ радиосының бөлімшесі бар. Бірге әуе толқында бірге жұмыс істейді. Жалпы радио көп қой Қазақстанда. Қазақ радиосы несімен ерекшеленеді деген егер де сұрақ туатын болса, ең біз мақтанып айтатынымыз және елге көрсететініміз ол біздің Қазақ радиосының алтын қоры. Ол алтын қорға ең бірінші әуе толқында жүріп жатқан барлық хабарлар түседі деп айтуға болмайды. Ол ең құнды, ең маңызды дүниелер таспаға жазылып алынады. Ол 100 жылдан да көп сақталады біздің қорда. 100 жылдық тарихы бар осы Қазақ радиосында санап отырса енді нақты айта алмаймыз 100 мыңнан астам хабар сақталған екен осы күнге шейін. Жалпы алтын қордың міндеті ол тек сақтап қана қоймайды, жыл өткен сайын жаңа таспалар ескіре бастайды, бөлінеді деген сияқты, оның бәрін дер кезінде жөндеп қайтадан қорға сақтау жұмысы да алтын қор қызметкерлерінің жұмысы. Жалпы біздің осы Қазақ радиосында жаңа жоғарыда айтып өттік қой, Ахмет Байтұрсыновтан басталған ол зиялыларының көп деген ел. Құрметті Толқын ханым, мынау журналистің уақыты өте тығыз болады, ойламаған жерден түрлі жағдайлар болады, ойламаған жерден атқа қонып кететін де сәттер болады. Сондай уақытыңызды бөліп бізге сұхбат беріп отырғаныңызға көптен көп алғыс айтамыз. Мына келесі бір сұрағымызға көшсек, жалпы Қазақ радиосының 100 жылдығын туралы өте мәнді мағыналы тереңнен айтып бердіңіз. Енді келесі бір сұрағымыз сіздің авторлық бағдарламаларыңызға келсек, осы Қазақ радиосында жаңа өмірбаяныңыздың барысында Қазақ радиосына келу туралы айттыңыз. Енді авторлық бағдарламаларыңызға тоқталсақ. Жақсы. Қазақ радиосына 2013 жылы келдім. Ең алғашқы ашқан бағдарламам бұл өнер алаңы деген хабар болатын. Аты айтып тұрғандай, өнер адамдары мен мәдениет саласына, өнер саласына еңбек етіп жүрген, тек сахнада жүрген емес, шымылдық сыртында да еңбек етіп жүрген мықты кәсіби білікті мамандардың еңбектерін осы тыңдарманға жақынырақ таныстырдық. Бұл хабар осы биылғы осы жаңа жылдың алдында ең соңғы хабар осы желтоқсанның соңында берілді және бұл хабарды өз еркімен жабуға тура келді. Себебі басқа да үлкен-үлкен сағаттап жүретін хабарларым болғандықтан ол хабар жалпы өз міндетін атқарды деп жабуға басшылық қайтып жапқыздық ол хабарды жаптық. Одан кейін мәдениет мәйегі деген хабар болды. Ол тек апта сайын еліміздегі барлық мәдени жаңалықтарды жаңалықтарға шолу жасап және таспалар алынып сондай бір ақпараттық жанрдағы бір хабар болды. Одан кейінгі ең ауқымды жобам ол жаңа Шабыт радиотеатр деп аталады. Ол Шабыт радиотеатрының жанры радиоспектакль деген жанр. Бұл да 2014 жылдан бастап ең басын Шалқар радиосынан бастадым.
енді қаз Қазақ радиосында жалғастырып келе жатырмын. Жалпы бұл радиоспектакль деген жанрды мен ойлап тапқан жоқпын. Ол жалпы журналистикада бар жанр. Ең алғашқы Қазақ радиосына радиоспектакль 1948 жылы орыс тілінде жазылған екен. Одан кейін 1958 жылы араға 10 жыл жазып, ең 10 жыл салып, ең алғашқы қазақ тіліндегі радиоспектакль жазылған екен. Одан кейін әр жылдарда тұрақты түрде емес, әр жылдарда журналистер шамасы келгенше жазған екен. Алматыдағы Әуезов театрының, Ғабит Мүсірепов театрының актерларының және сол кісілердің, сол театрлардың репертуарларын жазып алған екен. Содан кейін тәуелсіздік алғаннан бері соңғы таспаны Алтын қордағы мен қызметкерлерден сұрасам, 92 жылы жазылды деді. Одан кейін міне қанша жылдан кейін, осы 14 жылы мен осы Шабытты радиотеатрын бастадым. Бұл хабарға республикамыздағы барлық қазақ драма театрларының спектакльдерін қамтыдым деп айталам. Жалпы жазылмағанда театрлар бар. Кішкене баяулау, жаңалыққа құлшынып тұрмайтын да театрларымыз бар, өтірік емес. Ал үнемі жақсы жаңалықтың басынан табылатын да мықты өте іскер құлшынып тұрған да театрларымыз бар. Алматының, Астананың, мысалға Нұрсұлтан қаласының, Талдықорған, Қостанай, Маңғыстау, Қызылорда сынды үлкен өңірлерінде театрлар бізге атсалысып жатыр. Биыл мысалға өзім жоспарладым, Қалибек Қуанышбаев атындағы Академиялық қазақ музыкалық театрының жалпы келісіп қойдық, 38 спектакльді мен осы таспаға жазып алмақшымын. Және бұл үлкен бір сағаттық жоба, оның сыртында балаларға базарлық деген хабарым бар, бұл балаларға арналған ертегі. Бұрын өздеріңізде естіп өстіңіздер, Қазақ радиосында Зәмзәгүл апайдың ертегілері, Айдос атайдың ертегілері деген ертегілер жүретін, ол ертегілерді ол кісілер өздері ғана оқитын. Барлық ертегін өздері оқып шығатын. Ал мен бұл балаларға базарлық хабарында жаңа театрдың актерларымен кәдімгі рөлге бөліп, жаңа Шабыт радио театры сияқты кәдімгі тек видео нұсқасы жоқ болмаса, кәдімгідей актерлар бар, ынта жігерімен кәдімгі образға кіріп, балаларға үлкен базарлық тосын сый жасап жатырмыз. Апта сайын мен екі рет түп нұсқасы шығады, жаңағы оригинал дейміз ғой. Ал дүйсенбі, сейсенбі күндері қайталау қойып отырамыз. Өйткені тыңдай алмаған, жалпы өз телеарналарда солай ғой, таңертең берілген нәрсе кешке қарай қайталанады. Өйткені балалардың жалпы аудиториясы солай ғой деп ойлаймын енді. Одан кейінгі үлкен жобамыз, өздеріңізге жақсы таныс, Түркі әлемі деген қазір жүріп жатқан хабарым бар. Жалпы бұл Түркі әлемі бастамасы үшін Түркі саз деген ең бірінші Шалқардан бағдарлама шыққан болатынмын. Бұл жерде өте қызықты хабар болды Түркі сазы, өйткені бұл жерде түркі халықтарының бауырлас интернет арқылы, әлеуметтік желі арқылы жалпы арамызға кісі салып деуге де болады, бірнеше өнер адамдармен сұхбаттастық. Тек сұхбат емес, сол кісілердің, сол халықтардың аспабымен таныстық, мәдениетімен таныстық. Атап айтсам, мысалы, Әзербайжан, сақалықтар, Өзбекстанның, Қырғызстанның, Түркияның деген сияқты алтайлықтардың музыкасымен, мәдениетімен тыңдарманға жақсы мағлұмат бердім деп ойлаймын. Өзім мысалға Алтай өлкесіне арнайы іссапармен бардым. Сол кезде енді керемет ұқсастықтарын байқадым. Қазаққа да келеді, қырғызға да келеді деген сияқты. Және діндері бөлек болғанмен жалпы ұқсас бауырлас халықтарымыз ғой. Ұқсастықтарымыз өте көп. Және тек айтып қана қойған жоқпыз, осы таныстырып, әдебиетті, мәдениетті өз басым бір үлкен іске араластым Алтай өңіріне барғанда. Оларда қазақ тіліне мектеп бағдарламасында қазақ тілі сабағы шеттетіліп жатқан бір кезеңдер болды. Соны осы Нұрсұлтанға келгеннен кейін журналист Қарашаш Тоқсанбай апамызға хабарласып, екеуміз кәдімгідей бір үлкен хат жазып, депутаттарға жіберіп, соның бір депутат ағамыздың қолдауымен жаңағы Ресейге хат қайтадан хат жолданып,
жаңағы Алтай қосағаш өңіріндегі қазақ мектебінің бір кішкентай да болса бір мәселесін шешуге атсалыстық. Бұл кішкентай осы түркі әлемі деген хабардың ықпалы. Олар өздері де алғыстарын айтып жатыр. Мүмкін ол кісілерге үлкен шаруа көрінер. Жалпы мен айтпасам, сіз айтпасаңыз осындай дүниелер орындалмайтын еді ғой. Сол түркі әлемі хабары деген жалпы бұл хабарымыз жаңағы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ұлы даланың жеті қыры деген керемет мақаласының түркі әлемінің бесігі атты тарауы бар. Сол тараудың негізі бойынша жасалып отырған хабар. Жалпы түркі әлемі дегенде Нұрсұлтан Назарбаевтың есімін ерекше айтуға болады. Екен тәуелсіздік алғаннан бері бұл кісі тек Қазақстанды, тек Қазақстанның экономикасын, мәдениетін, әдебиетін, әл-ауқатын көтеру емес, бірден түркі бірлігі деген идеяны қолға алып, керемет істер атқарып жатыр. Оның дәлелдеп те қажеті жоқ. Түркі академиясы мысалға жұмыс жасап жатыр. Қаншама ғалымдарымыз әр институттарда, университеттерде мысалға университеттің бір зертханаларында керемет жұмыстар жасалып жатыр, жобалар жасалып жатыр. Осы істің барлығының ең басында, бастауында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев тұрады. Жалпы айтамыз, керемет үлкен тұлға өтті ғой Түркияда, Мұстафа Кемаль Ататүрік деген. Сол кісіден кейінгі түркі әлеміне өте ықпалды, түркі әлемінің ақсақалы ретінде барша түркі баласы таниды ғой деп ойлаймыз. Ол кісінің еңбегі ұшан теңіз. Жалпы түркология дегенде ол мен өзім айтып өтейін, жоғарыда айтқан шығарым, түрколог емеспін, тарихшы емеспін, ондай жалпы тіл маманында емеспін, бірақ өзім азаматтық борышым осы түркі әлемі хабарында журналист ретінде кішкентай да болса қарлығаштың қанатымен су сепкендей дейміз, бір ықпалымды тигізіп осы түркі халықтарын, түркі баласының достығына, мәдени, рухани бір бірімен біте қайнасып араласуына ықпалым тисе деген ниеттемін. Жалпы сол арманым да ойым да жалпы іске асып келе жатыр. Оның бір дәлелі мысалға өздеріңізбен танысқаннан бері Еуразия ғылыми зерттеу институты, жаңа Қожа Ахмет Яссауи университеті біздің Қазақстандағы ең беделді оқу орындарының бірі. Сіздердің ғалымдарыңызбен, сіздердің ұстаздарыңызбен сұхбаттасып, мысалы қаншама хабарлар жасап жатырмыз, тыңдармандар білет. Өте керемет ақпараттар халыққа жетіп жатыр осы әуе толқыны арқылы. Бұл ретте осы Қазақ радиосы мені қолдаған басшыларға да және сіздерге де осы ретте алғысым шексіз. Жалпы бұл түркі әлемі хабарында тек ғалымдармен емес, архитекторлармен де арасында болады сұхбаттар, музыканттармен де болады. Бұл атап айтатын бір кейде бір ерекше хабарлар болады, ойда қалып қоятын. Мысалы, бір-екеуіне тоқталып өтейін. Мысалға, мен Манас, Қырғыздың Манас эпосы туралы сан ғасырлық тарихы бар бір хабар жасадым. Бір емес, бірнеше хабар жасадым. Хабарымның қонағы белгілі ақын, драматург, аудармашы, қазақ тілінде де, орыс тілінде де өз шығармаларын жазатын Баянғали Әлімжан ағамыз келіп арнайы осы Манасты жырлап берді. Және тек жырлаған жоқ, түсіндіріп өтті. Мен шынымды айтсам, бұрын шамалы біледі екен, осы Баянғали ағамыздың айтуына қарағанда Манасты өте жақын тануға маған көмектесті. Және осы Манас жырына ол кісі өз тарапынан үлкен бір тарау қосқан, атын ұмытып тұрмын қазір. Сол жырлардың бәрін жазып алып, алтын қорға сақтап жатырмыз. Және көп мысалға өнерде жүрген, әдебиетте жүрген кісілер ғана білет шығар ол кісінің Манас екен, ал көпшілік тыңдарман білмейтін еді. Сол кезде бәрі де таң қалып, сол Баянғали ағамның қырғызша Манасты жырлағаны таң қалып, керемет пікірлерін білдірген адамдар өте көп. Одан кейін осы бір-екі жыл бұрын жасаған Ноғайдың Қадірет Темірболатова деген ақын қызына арналған хабарым өте сәтті шықты деп ойлаймын. Өйткені
ол кісі мынау фариза апамыздың замандастары өмірден ерте кеткен 30 жасқа да толмаған үлкен бір трагедиялық өліммен өмірден өткен кісі, бірақ өлеңдері әлі күнге шейін орыс тіліне болмаса басқа да түркі тілі халықтарының бірнеше тіліне әлі күнге шейін аударылып жатыр екен. Ал қазақ тіліне аударған біздің ақын аудармашы қызымыз Маржан Ершу біздің қазақ тыңдармандарына Кадрияны танытты, таныстырды. Және осы хабардан кейін әлеуметтік желіде маған өте көп деген хаттар жолданды. Ноғай халықтарының өкілдері достықты жіберіп жатыр, алғыстарында айтып жатыр. Осы тіпті өзімізде де кейде білмей жатады, сіздердің қазақ аудиториясына насихаттап жатқаныңызға рахмет деп алғыстарын білдіріп жатты. Енді жаңағы өлмейтін өнер, жаңағы өлмейтін өлең ол халықпен мәңгі жасайды ғой. Ол кісінің марқұмның өлеңдері тек Ноғай емес, енді бүкіл түркі халықтары танып жатыр. Түркияда да ол кісінің кітабының таныстырылымдары өтті. Мысалға өзінің жаңағы түркі әлемі хабарының бір септігі тиді ғой деп ойлаймын сол кісінің таныстыруға. Одан кейін жаңағы Қожа Насыр деген кейіпкеріміз бар. Бұрын ойлайтын едік Қожа Насыр деген қазақтікі ғана шығар деп, жаңағы есегін мініп алған аңқау аңғал деп. Негізі ол олай емес екен, жалпы түркі халықтарына ортақ үлкен тұлға екен. Әсіресе Түркияда Қожа Насырды құрметтеп сыйлап керемет әңгімелерін айтып жүретін айтқыштар бар екен. Ол кісінің жаңағы тамаша әңгімелерін жинақтаған Түркияда Махмуд Кая деген жазушы кісі екен, оның шығармасын қазақ тіліне Қожа Насыр жырлайды деп аударған жаңа Маржан Ершу деген ақын қызымыз, ол кісі де Қожа Насырды қазаққа қайта таныстырды. Қожа Насырдың басқа қырын білдік. Сонымен қатар тек бұдан бөлек жаңағы түркі әлеміне ортақ тұлғалар Жүсіп Аласағұн, Махмуд Қашқари, Юнус Эмре сынды мықты тұлғаларымызды таныстырып хабарлар жасалдық. Юнус Эмренің жырлары қазақ тілінде оқылды. Және Зағипа Иманғазиева деген тамаша әншіміз бар. Ол кісінің өлеңдеріне жаңағы ән жазып оны орындағанда ол мүлде әсерлі болды. Одан кейін тағы бір үлкен талқылаған Сары Келін деген білесіз ғой, Әзірбайжанда жаңағы Ноғайда бар де, Түркияда да ортақ үлкен бір ән бар, тарихы бар. Сол Сары Келін туралы да бір хабар өтті эфирден. Жалпы бұл түркі әлемі хабары аз да болса түркінің достығын, бірлігін жаңағы көрсететін жақсы хабарлар жасады деп ойлаймыз. Осы жақын арада Дархан Қыдырәлі мырзамен кездестік, Түркі академиясының президенті, белгілі танымал қоғам қайраткері, және өзімнің бұрыннан бері армандап жүрген бір шаруамның іске асып атқан сол кісіден естігенде төбем көкке жеткенде қуандым. Ол түркі халықтының ортақ тарих туралы тарихы жазылған екен, оны мектеп бағдарламасына таңдаулы пән ретінде Қазақстанда еніпті, ал Әзербайжанда міндетті пән ретінде ол оқытылып жатыр екен. Енді болашақта біздің жастарымыз, балаларымыз, келешек ұрпақ тек қана әлем тарихы болмаса жаңағы Қазақстанның тарихы ғана емес, түркі әлемінің тарихында біліп өсетін болады. Бұл не деген сөз? Бұл тек бұрын қазақтың тарихын шығу тарихын ғана емес, жаңағы түркі халықтарын оқи отырып ана халықтың да бізбен дос екенін, мына халықтың да бізбен туыстас тамырлас екенін, дініміз, тіліміз, діліміз бірге бір болған кішкентайынан біліп өсетін болады. Және ол болашақта жаңағы сондай оқушылар жұмыс барысында өскен кезде жаңағы жастарымыз ол жаңағы ұлттарымызды мысалға Ноғай, Қарашай болмаса Сақа, өзбек дейік, түркмен дейік, оларды жатсынбайды деп ойлаймын. Мысалға менің өзім замандастарым оны дұрыс қабылдай алмайды, өйткені біз мектеп бағдарламасында ондай сабақты өткен жоқпыз. Ол түгіл осы көзі ашық әріптестеріміздің өзі мысалы Саха туралы хабар жасағанда неге жасаватсың, ол түркі халықтарын жатама деген сияқты да, енді ішімен ол білмегеніне кінәлі емес қой. Біздің сол жастайымыздан оқып өсіп
біліп өспегеніміздің осы нәтижесі. Ал біздің болашақ үшін үлкен бұл керемет жоба болып тұр, өте қуанарлық. Жалпы осы тұста мен бір сұрақ бағдарлама туралы айтатын нәрселер көп. Осы қысқаша осылай. Осы тұста мен бір сұрақ қойып өтсем, жаңағы Түркі академиясы ортақ түркі тарихы деп қалдыңыз, өте жақсы. Ол Түркі академиясының қыруар жұмыстарын білеміз. Осы тұста мен қосып өтейін, енді болашақта ортақ түркі әдебиеті, ортақ түркі географиясы деген дәріс сабақтарда біздің орта мектептерге енгізілетін болады екен. Оның өзі үлкен қуаныш, түркі халықтарын біріктіре түсетін факторлардың бірі. Түркия және Қырғызстан мектептерінде бұны қосымша оқытып жатыр таңдау алған есебінде. Енді бір келесі қоятын сұрағым, жалпы осы түркі әлем бағдарламасын шығару барысында жасап жатқан жұмыстар, процестердің арасында жүріп, мынадай дүниелер жасалса екен, мынадай дүниелер дамытылса екен деген бір ойларыңыздың ортаға шығуы заңдылық, сол ойларыңызбен бөліссеңіз. Рахмет. Жалпы осы келген тарихшыларға үнемі айтатын едім, ортақ тарихымыз болса деп, ол іске асатын болды. Енді кейде ойлаймын, мүмкін бе, мүмкін емес пе, ортақ түркі халықтарының балалары бір-бірімен тілдесетін, сөйлесетін бір ортақ тілімізде болған дұрыс деп ойлаймын. Енді оған қай тілді алатын белгісіз, бірақ мен байқауымша соңғы кезде түрік тіліне қызығушылық өте көп. Мүмкін түрік тілі болып кете ме? Енді әркім қазақ тілі бол деп айта алмаймыз ғой, рас қой. Сондықтан ортақ бір тіліміз болса деген арманым бар. Одан кейін мен өзім музыкаға жақын болғандықтан осы түркі әлемі бағдарламасы аясында түркі халықтарының музыкасына арналған бір фестиваль ұйымдастырсам ба деген бір жоспарлар бар. Ол іске аса ма, іске аспай ма, оны білмеймін. Жалпы Қазақстанға танымал Астана арқау деген жыл сайын өтуші еді ғой, бірақ сол кісілер насихатта аз ба, біле бермейміз. Жылда ұйымдастырылғанмен халыққа жетіп жатқан жоқ сияқты. Соған бір өз үлесімді қоссам деймін. Өйткені тек ол жерде концерт қана емес, кәдімгі көп ғылыми конференциялар болса деймін. Сол кісілердің жинақтары, жаңағы бір ортақ дүниелеріміз, музыкаға қатысты күйлеріміз, бір кітап болып, болмаса жаңағы партитурасы, нотасы шықса деген армандар бар. Өйткені жаңа тарихымызды білгенде біздің жастарымыз ол кісілердің музыкасы мен әдебиетін де мысалға біліп өскен, ол артықтығы кетпейді. Сол бір жобаны мен мықты музыкант апайымызды білемін, үлкен кісі Саида Елеманова деген апай бар, музыка танушы, музыка зерттеушісі. Соншалықты жазып жатыр, керемет зерттеп жатыр, әсіресе түркі музыкасына өте қызығушылығы зор. Бірақ сол кісілердің де дүниелері кәдімгі халыққа ортақ дүниелер ретінде кәдімгідей кеңінен насихатталып жатқан жоқ. Ол енді кімнің кінәсі, мен оны білмеймін. Жалпы жақсы, құрметті Толқын ханым, тағы бір сұрақ қойып өтсем, жалпы сұрақ деймін ба, сізге бір тілек, сізге бір рахметімді айтқым келеді. Жалпы сізбен танысу арқылы осы түркі әлемі бағдарламасының аясында сізбен таныстық, көптеген жұмыстар атқардық. Осы бағдарлама барысында сізге сол үшін де көп алғысымды білдіргім келеді. Болашақта ойға алған, мұрат еткен жұмыстарыңыздың оңынан орындалуына тілектестік білдіреміз. Жақсы, рахмет. Бүгінгі бағдарламаға уақыт бөліп, бізбен сұхбат жасағаныңызға көп-көп алғысымызды білдіреміз, құрметті Толқын ханым. Тыңдарманға бір қоштасар кезде айтар сөзіңіз болса, мархабат. Жақсы, рахмет. Алдағы уақыттарда сізбен Қазақ радиосы сіздермен бірігіп жұмыс жасайды, талай сұхбаттар, талай жаңалықтарды бөлсеміз деген ойдамыз. Жалпы Тұрар Рысқұлов атамыз айтқан ғой, түріктен басқа досы жоқ деп. Сол сияқты біздің түркі әлемі хабарының да негізгі идеясы, негізгі ұстанымы да сол: түркі халықтарының басы біріге берсін, түркі әлемін тыңдап, түбімізді ұмытпайық ағайын деген менің сөзім бар. Сол
түркі халықтарының баласы, түбі бір түркі баласы үнемі бірлікте болсын, достықтары нығая берсін деген тілегімді жолдаймын. Көп рахмет, құрметті Толқын ханым, құрметті Еуразия ғылыми зерттеу институты сұхбат бағдарламасының көрермендері, бүгінгі біздің бағдарламамыз осымен аяғына жетті. Бүгінгі біздің бағдарламада қонақта болған бір жылдық, бір ғасырлық тарихы бар, жүз жылдық тарихы бар қасиетті қазақ руханиятының шаңырағы, қазақ радиосы түркі әлемі бағдарламасының редакторы әрі жүргізушісі Толқын Сұлтан. Құрметті Толқын ханым, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет айтамыз, алғысымызды білдіреміз. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыздар.